Bugün 21 aprel 2025 yıl mine. Ötken haftadan beri Şamkelovga звондап департамент полиция қабден қабылдайды деген четверг. Міне бір апта болды. Я Шамкенов телефондамайды, я ол қабылдамайды. Қайта звондады. Міне бүгін жарты сағат болды. Прокуратураға, генеральный прокуратураға звондап жатырмын. Ешкім телефонды көтермейді. Қазір міне неге звондаймыз? Шамкеновқа. Астана қаласы. Бұл емес. Бартыр. Алло, ассалаумалейкум. Бұл Ересмет қой, Кентау қаласы. Не болды менің нем? Вопросым өткен апта қабылдайды дедіңіз да, қабылдаған жоқ қой Кабденов мырза. Жоқ. Бұлай қылайыншы, мен сразу айтпай, мен қазір міне разговорды, телефонды бәрін жазып жатырмын да, мен оны шашадым, 6 айдан бері жүрмін. Қазір сізден сөйлесіп отырмын, Шамкенов мырза. Сізден өтініш сұрағаныма декабрьдан бері. Сіз ешқандай көмек беріп жатқан жоқсыз. Мен YouTube пен TikTokқа шығарам. Бұның бәріне. Мен қабылдаған жоқ қой, қарасаңыз. Жоқ, сіз менің алдымда өткен апта қыздармен сөйлесетіңіз. Түркістан қаласына қыздармен қостыңызда. Олар айтты, четверг қабылдайды деді. Қабылдаған жоқ. Міне, декабрьдан бері сізмен сөйлесіп отырмын мен. Менде бәрі запись бар. Сіз TikTokқа, YouTubeқа кіріп көріңіз. Нұрболат 1965 деген жазады, шығады TikToктан. Мен қазір күніге апта сайын регулятор не соны айтып келе жатырмын. Қабылдамай жатыр деп. Қазір біздің әңгімемізді сойға шығарамын мен қазір. Жоқ, былай қызыз. Сіз өткен аптада звондағансыз. Мен данныйым жазбағансыз. Сізге генеральный прокуратурадан қағаз барды. Администрация президенті қағаз барды. Сіз ештеңе істеп жатқан жоқсыз. Енді сіз жазып алыңыз. Мына нені? Видеоны не? Мені қабылдасын. Ертең среда күні қабыл не қылады. Сосын менің разговорымды видеоға түсірсін. Неге де сол жерге заместительдермен не бар? Мен ертең сотқа барам сол қағазбен. Потому что ешкім жұмыс істеп жатқан жоқ. Департамент неден антикорден міне сізге жазғамын. Мына жерде қағаз тұр. Номерді айтса дезген айтайын. Согласно требованию статьи 186 Уголовного процессуального кодекса, обращение Ересмета по факту подделки документов жіберген 11 октябрьде. Біліңіз, сосын қайта звондайыншы маған. Мен телефон сізде бар ғой. Звондаңыз. Осы номерға қазір звондаймын деп Шамкенов қайта не қылды. Неге қабылдап айтып жатқанды білейін дейді. Мен айттым жаңа, TikTok бәріне шығарып қоямын деп.